Got nobody to call me baby anymore. No one since my baby walked out the door. Ain't got nobody to call me baby anymore. No one to hold me like you do. Бөлек қосқанмын. Бөлек қосқанмын. Темірхан Айтбаев. Орта Азияға белгілі. Төлеби ауданы. Темірхан Айтбаев. Оразбай қажы, Багира. Жоғарғы мәреге қазыналы қария, кереметтей сәйгүліктердің егесі Оразбай қажы ақсақалдың Багира есімді атыменен Темірхан Айтбаев. Қошқар. Бәрекелді, бөлек қошқар бұл. Бөлек қошқарсың сен бір. Міне, төменгі мәреге кәсіпкер, іскер азамат, кереметтей сәйгүліктердің егесі Тұрар мырзаның Ахиллес есімді атыменен Барон Жақып қажы көкеміздің баласы Ғалымжан Мырзабаев шабандоз тастады. Өмір қажыққа жолдама. Көкпарға апарады, Көпшәке. Көкпарға апарамыз маған. Киру қымбат деді жаңағы. Оразбайға. Оразбай қажының Багира. Жоғарғы мәреге қазыналы қария Қалдың Багира есімді атыменен Жаманғали шабандоз. Мына, ай, тамаша, көкпар ауысады күні. Көкпарды ауыстырамыз. Төменгі мәреге кереметтей сәйгүліктердің егесі, кәсіпкер, іскер азамат, бір жас атбегі Жетісу Қанат мырзаның атыменен, аттың аты Грозный, Баруын Ғалымжан Мырзабаев шабандоз тастады, ағайын. Жоғарғы мәреге Оразбай қажы ақсақалдың аты, мінекей, қазыналы қария, кереметтей сәйгүліктердің егесі Оразбай қажы ақсақалдың Багира есімді атыменен Нұрғали қажы көкеміздің баласы Жаманғали шабандоз тастады, мінекей, ағайын. Төменгі мәре Жетісу облысынан келген кәсіпкер, іскер азамат, кереметтей сәйгүліктердің егесі Қанат мырзаның Грозный есімді атыменен Берікбай, Құттыбай бауырларымыздың баптауындағы тұлпар Жаманғали шабандоз, мұны Нұрғали қажы көкеміздің баласы. Бәрекелді, мұны бірінші салымды саған бүгінгі майор бауырымыздың көкпарының. Мықты бола бер, мықты бола бер. Үш тойдың алғашқы салымы. Сырттасың, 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 сырттасың. Бәрекелді, бәрекелді. Әй, мына Жаманғали әңгіме айтып керек, өстіп жүріп, міне. Таста, еңкей, еңкей, өгізелді. Автомашина 07, Қанат інісінен бәрі боласыз. Келіп аласыздар, автомашина 099, Жанат інісінен келіп аласыздар. Міне, жалпы Қанат, Жанат інілердің інілерінен бірі. Жоғарғы мәреге түйе бастаған тоғызға қазыналы қария, кереметтей сәйгүліктердің егесі Оразбай қажы ақсақалдың Багира есімді атыменен Берікбай, Құттыбай. Берікбай, Құттыбай бауырларымыздың баптауындағы тұлпар жоғарғы мәреге Нұрғали қажы көкеміздің баласы Жаманғали шабандоз тастады, мінекей, ағайын. Төменгі мәреге. Бәрекелді, міне, төменгі мәреге Сырлы Келес ауданы, кереметтей тұлпарлардың егесі, 23 жылдың үздік ат белгісі қазыналы қария Оразбай қажы ақсақалдың атыменен, аттың аты Багира, Құттыбай, Берікбай бауырларымыздың баптауындағы тұлпар Нұрғали қажы көкеміздің баласы Жаманғали шабандоз тастады, мінекей, ағайын. Ақырының алды өгіз бастаған тоғыз, ағайын. Бәрекелді, міне, тоғыз шапалақ. 100 000 теңгені келіп аласың. Мына төменгі мәреге кереметтей сәйгүліктердің егесі Жұмат ағамыздың атыменен, аттың аты Хан Торы, Жаңабай көкеміздің баласы Жамбыл шабандоз тастады, мінекей, ағайын. Жоғарғы мәреге Оразбай қажы ақсақалдың тұлпары, аттың аты Багира, Серікбай бауырымыздың баптауындағы сәйгүлік Нұрғали қажы көкеміздің баласы Жаманғали шабандоз тастады, мінекей, ағайын. Серікбай, Берікбай десең. Бәрекелді ме? Жоғарғы мәреге қазыналы қария Оразбай қажы ақсақалдың тұлпары, аттың аты Багира, Серікбай, Берікбай бауырларымыздың баптауындағы сәйгүлік Нұрғали қажы көкеміздің баласы Жаманғали шабандоз тастады, мінекей, ағайын. Қайда? Шын тұлпарға шаршы алаңнан. Жол құнды жүйрен, жолды жүйрен Бағлан Жәрменов Берайда. Қол ажырат, қол ажырат, қол ажырат болды. Бәрекелді, төменгі мәреге Сырлы Келес ауданы кереметтей сәйгүліктердің егесі Оразбай қажы ақсақалдың атыменен, аттың аты Багира. Серікбай, Берікбай бауырларымыздың баптауындағы сәйгүлік Барон Нұрғали қажы көкеміздің баласы Жаманғали шабандоз тастаған болатын, ағайын, 500 мың теңге. Өгіз өлді, бас жүлде. Қажы көкеміздің баласы Ғалия шабандоз тастады, мінекей, ағайын. Төменгі мәреге кереметті сәйгүліктердің егесі Қазыналы қария Оразбай қажы ақсақалдың атыменен, аттың аты Багира, Құттыбай, Берікбай, Серікбай бауырларымыздың баптауындағы сәйгүлік төменгі мәреге Нұрғали қажы көкеміздің баласы Жаманғали шабандоз тастады, мінекей. Багира, Оразбай қажы ағамыздың Багира есімді сәйгүлігіменен Қайтон, атақты қошқар палуан салды, міне, Темірхан Айтбай. Шаппаңыздар, жігіттер, шаппаңыздар. Шаппаңыздар, жігіттер, шаппаңыздар. Қошеке! Шаппаңыздар, жігіттер, шаппаңыздар, жалау шайқасып жатыр. Жалау шайқасып жатыр, шаппаңыздар, екі. Екі. Мақтанышы Темірхан Айтбай, Айтбай атамыздың немересі, Сәдуақас ақсақалдың баласы, Орта Азияға, қазаққа белгілі Темірхан Айтбай. Тоғыз шапалақ ұрып қойыңыздар. Темірхан Айтбай, Темірхан Айтбай, ат егесі. Багира атты тұлпар, Айтулы атбегі, жігіттердің ағасы, ел ағасы Айтулы атбегі, Оразбай қажы ағамыздың, Оразбай қажы ағамыздың Багира, Багира атты тұлпарымен ат егесі. Талғат Мырзаның Ақбақай атты сәйгүлікпенен төменгі мәреге Самат шабандоз салса, жоғарғы мәреге Темірхан Айтбаев астындағы сәйгүлік Оралбай қажының, Оразбай қажының сәйгүлігіменен Багира. Баласын Барон Оразбай қажы көкеміздің Багира есімді сәйгүлігіменен атақты қошқар палуан тастады. Не бар, қараш, қол бұлғанып жатыр ғой. Қошқар, қазақтың мақтанышы, қазақ, қырғыз, өзбек, тәжікке белгілі. Багира аттың аты. Багира. Қазақтың мақтанышы қошқар шабандоз Темірхан Айтбаев астындағы ат. Багира. Оразбай ақсақалдың Оразбай ақсақалдың, мінекей, Айтулы атбек, кереметтей тұлпарлардың егесі Оразбай ақсақалдың Багира, Оразбай ақсақалдың Багира атты тұлпарымен Темірхан Айтбаев қошқар шабандоз салған болатын. Көкпарды алдыңдар, қошқар.